Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Ақтөбе облысының әкімі ауысты. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов Ақтөбе облысының әкімі болып тағайындалды. Ералы Лұқпанұлы Тоғжанов Ақтөбе облысының әкімі болып тағайындалсын. Ол Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары қызметінен босатылсын делінген мемлекет басшысының жарлығында. Сондай-ақ мемлекет басшысының жарлығымен Оңдасын Оразалин Ақтөбе облысының әкімі қызметінен босатылды. Ералы Тоғжанов 1963 жылы 13 мамырда Батыс Қазақстан облысында дүниеге келген. 1988 жылы Қарағанды мемлекеттік университетін, 1994 жылы Қазақстан Республикасы Ғылым Академиясының мемлекет және құқық институтын бітірген. Мамандығы бойынша біліктілігі заңгер. Еңбек жолын 1980 жылы Орал ауданы Октябрь орман шаруашылығының жұмысшысы болып бастады. 1988-2001 жылдары Қарағанды мемлекеттік университетінің оқытушысы, Қазақстан Республикасы Ғылым Академиясының мемлекет және құқық институтының директоры, факультет деканы, Қазақ мемлекеттік заң университеті филиалының директоры болды. 2001-2006 жылдары Қарағанды облысы әкімінің орынбасары, 2006-2008 жылдары Қазақстан Республикасы Әділет министрлігі Дін істері комитетінің төрағасы. 2008-2017 жылдары Қазақстан Халқы Ассамблеясы төрағасының орынбасары, Қазақстан Республикасы Президенті әкімшілігінің Қазақстан Халқы Ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі, ішкі саясат бөлімінің сектор меңгерушісі, Қазақстан Республикасы Президентінің әкімшілігі. 2017-2019 жылдары Маңғыстау облысының әкімі. 2019-2020 жылдары Кәсіподақтар Федерациясының төрағасы қызметін атқарған. 2020 жылдың 11 ақпанында премьер-министрдің орынбасары болып тағайындалды. Оңдасын Оразалин 2019 жылдың ақпан айынан бері Ақтөбе облысының әкімі, оған дейін президент әкімшілігі басшысының орынбасары қызметін атқарған.